100 нақты қадам ұлт жоспарында және елбасының биылғы жылғы халқы жолдауында берген тапсырмаларын орындау мақсатында 2018 жылдан бастап еңбек және әлеуметтік қамсыздандыру саласында бірқатар реформалар іске асқарылғалы отыр. Соның бірі 2018 жылдың бірінші қаңтарынан өнді ендірілетін жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек. Мұндағы ең үлкен өзгеріс аз қамтамасыз етілген азаматтарға немесе отбасыларға берілетін атаулы әлеуметтік көмек кешенді болып, ол өз ішіне үш түрлі мемлекеттік қолдауды алғалы отыр. Яғни азаматтарға немесе отбасыларға біріншіден бүгінгідей ақшалай төленетін әлеуметтік көмек көрсетіледі. Ол ай сайын немесе алушының өтінішіне сәйкес 6 айға шартты түрде бірден берілуі мүмкін. Екіншіден, жұмыс жасындағы және еңбекке қабілеті бар азаматтар мемлекет есебінен оқуға, жастар тәжірибесіне, әлеуметтік жұмыс орындарына жіберіледі, сондай-ақ жеке ісін ашуға, немесе бизнесін кеңейтуге микрокредит алуға мүмкіндік алады. Үшіншіден, қажеттілігіне қарай мүмкіндігі шектеулі отбасы мүшелеріне мемлекет тарапынан кепілдендірілген арнаулы әлеуметтік қызмет көрсетілетін болады. Жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмекті ендіру үшін үстіміздегі жылдың бірінші шілдесіне дейін қажетті нормативті құқықтық актілер мен автоматты түрде есептейтін ақпараттық жүйелер толық дайындалып, облыс, аудан және қала әкімшіліктеріне жеткізілді. Осы жылдың ішінде 300 рет жергілікті мамандар даярлау курстарында оқыттық. Қазір облыстарының өздерінің сұраныстарына сәйкес әрбір өңір үшін соңғы 2 күндік даярлау курстарын өткізудеміз. Сонымен бірге 3 жылдан бері өрлеу жобасын пилотты режимде алып бардық. Оның аясында аз қамтамасыз етілген азаматтар немесе отбасылар атаулы әлеуметтік көмектің көтерме деңгейін жұмыспен қамту бағдарламасына міндетті түрде қатысқан жағдайда ғана алып келді. Тек биылғы жылдың өзінде әлеуметтік келісімшарт жасасқан азаматтардың саны 161 мыңға жетіп отыр. Экранда біз облыс көлемінде барлық әлеуметтік төлем алушылар мен соның ішінде өрлеу жобасымен қамтылған азаматтардың санын беріп отырмыз. Көріп отырғандарыңыздай, бір қатар облыстар, яғни Қостанай, Қызылорда, Ақтөбе, Қарағанды, Батыс Қазақстан облыстар, Астана, Алматы қалалары осы өрлеу жобасына бүгінгі күнгі атаулы әлеуметтік көмекті алатын отбасыларымен ғана шектеліп отыр. Ендігі жылы бұл көмекті алатын азаматтар ол 355 мыңға жуық болады деп отырмыз. Еске сала кететін бір жағдай, қолданған заңға сәйкес атаулы әлеуметтік көмекті алушылардың қатарына бүгінгі 18 жасқа дейін берілетін балалар жәрдемақысын және көп баласы бар отбасыларға берілетін арнаулы мемлекеттік жәрдемақыны алушылар да қосылатын болады. Сонымен бұл отбасылар бірінші қаңтардан бастап үш түрлі төлемді біріктіретін атаулы әлеуметтік көмек немесе бірыңғай жәрдемақыны алатын болады. Оның көлемі беріліп жүрген үш төлемнің жалпы сомасынан жоғары. Атаулы әлеуметтік көмектің қолжетімділігін арттыру мақсатында қызметті бір терезе принципімен көрсету қарастырылып отыр. Осыған сәйкес ендігі жылдан бастап көмекті алу үшін азаматтар қалада жұмыспен қамту орталықтарына, ал ауылда ауыл әкімдеріне жүгінетін болады. Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, ағымдағы жағдайды ескере отырып және облыстардың бүгінгі таңда тек қана атаулы әлеуметтік көмекті алып отырған азаматтармен шектеліп отырғанын да ескере отырып, облыс және қала әкімдеріне бірінші желтоқсанға дейін 2018 жылдың атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардың болжамды контингентін тағы да бір рет пысықтауды, қала және аудан көлемінде оларға қызмет көрсететін орталықтардың қабылдау қуатын анықтап, қажет жағдайда оларды кеңейту немесе әлеуметтік бөлімдер жанынан қосымша құжат қабылдайтын орындар ашуды, бүгін табысы күнкөріс деңгейінің 40%-нан төмен әлеуметтік төлем алып жүрген отбасыларымен әлеуметтік келісім шартты, яғни контрактыны қазан және желтоқсан айының 15-ші жұлдызына дейін жасап бітіруге тапсырма беруіңізді өтінер едім. Себебі тағы да қайталап айта кетейін, Бақытжан Әбдірович, ендігі жылы бізге 350 мың отбасы келеді. Сондықтан да бүгінгі табысы 40%-дан төмен азаматтарды желтоқсан айында біз контрактын жасап қойымыз болады. Сонда азаматтар кезекке тұрып, кезек күтпейтіндей дәрежеде болады. Сонымен бірге облыс, қала, аудан әкімдерінің кеңесінде атаулы әлеуметтік көмектің жаңа форматын ендірілу жөнінде атқаратын шаруаларды барлық елді мекендерде халықпен кездесулер өткізіп, тағы да бір рет кеңейтілген ақпараттық түсіндіру жұмысын өткізуді тапсыруыңызды өтінер едім. Біздің министрлік 16 қазанға дейін бұл шараларды орындау үшін облыс, қала әкімдерімен бірге жұмыс графигін жасайтын болады және ай сайын атқарылған жұмыс жөнінде өзіңізге ақпаратты баяндап отырамыз.
Сонымен бірге түсіну жұмыстарының аясын кеңейту үшін ақпарат және коммуникациялар министрлігінде жергілікті жерде көмегі қажет екенін атап өткім келеді. Ендігі жылы басталғалы отырған тағы да бір маңызды реформа. Елбасының биылғы жылы халыққа жолдауында еңбек нарығын жаңғырту бойынша берген тапсырмасын орындауды көздейді. Бұл сіздердің назарларыңызға Атамекен ұлттық палатасымен бірлесе отырып дайырланған халықты жұмыспен қамту туралы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізуді көздейтін заң жобасын ұсынып отырмыз. Уважаемый Бакшан Набирович, предлагаемый проект закона разработан во исполнении поручений главы государства и направлен на модернизацию рынка труда. Вносимые изменения и дополнения предусматривают следующее. Первое – создание электронной биржи труда, которая объединяет информацию государственных, частных центров занятости, резюме и сведения о вакансиях, предоставляемых самими гражданами и работодателями соответственно. Она обеспечит возможности самостоятельного поиска себе работы или работника, используя информацию, имеющуюся в базе, либо воспользоваться услугами центров занятости, частных агентств занятости и частных интернет-ресурсов. Этот вопрос проработан и согласован с НПП «Атамекен» и частными агентствами занятости. На прошлой неделе в пилотном режиме запустили электронную биржу. К ней уже присоединились, разместили вакансии 11 частных агентств занятости. Сейчас решаются технические вопросы передачи этой информации интернет-площадкам. Внедрение единой электронной площадки позволит увеличить охват мерами содействия занятости самозанятых и безработных граждан от 10% прошлого года до 20% уже в следующем году. Вот это самый главный эффект электронной биржи, от которого мы ожидаем. Второе изменение – это привлечение частных агентств занятости к оказанию услуг по содействию занятости безработным и самозанятым гражданам. В этих целях, во-первых, определили перечень функций, осуществляемых государством и передаваемых на аутсорсинг. Так планируется передача в аутсорсинг функции по профориентации безработных самозанятых граждан, организации их обучения и трудоустройства. Кроме того, частным агентствам занятости представлена возможность оказания отдельных видов услуг, либо пакетных услуг, включающих, к примеру, обучение с трудоустройством, либо профориентацию обучения с трудоустройством. И третье, конечно же, для обеспечения привлекательности этого рынка частному сектору пересматриваются и тарифы услуг. Третье изменение предусматривает поэтапную трансформацию государственных центров занятости. На первом этапе с учетом ограниченности количества частных агентств и их ориентированности на квалифицированных соискателей, а также для обеспечения доступности указанных услуг, особенно на селе, участие в конкурсах будет представлено также государственным центром занятости. При этом центры занятости из государственных учреждений будут переведены в форму предприятия на праве хозведения. Организационно-правовая форма будет определяться местными исполнительными органами самостоятельно. Реализация планируемых мер будет осуществляться за счет средств, предусмотренных в программе продуктивной занятости, и предполагается финансирование в размере 20% за счет средств местных исполнительных органов. На 2018 год предлагаем выделить 1,5 миллиарда тенге как в пилотном режиме, из них 1,2 миллиарда тенге за счет средств, предусмотренных на социальные рабочие места, молодежную практику, администратором которых является наше министерство, и 300 миллионов тенге за счет перераспределения трансфертов общего характера, представленных местным исполнительным органам. И в итоге на следующий год частными агентствами планируем охватить 60 тысяч, более 60 тысяч человек. Кроме того, в проекте закона предусматривается уточнение компетенции нашего министерства, Министерства внутренних дел по вопросам миграции. Проектом предусматривается внесение изменений и дополнений в 4 кодекса и 5 законов. Законопроект согласован с администрацией президента, всеми заинтересованными государственными органами, Национальной палатой Атамекен и частными агентствами занятости. Уважаемый Бакшан Набирович, прошу поддержать.